Эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Ата-аналар роботының нәтижесіне наразылық танытып отыр, себебі 12 жыл бойы партаның ар жағында отырған 19 жастағы жасөспірімдер тағы да бір жылға мектеп деңгейінде қалуы мүмкін. Қарағандыда жер телімдер аукционға түсті. Осымен екінші рет өткізіліп отырған аукционға қаламыздың 30 жер телімі қойылды. Космонавт көшесінің тұрғындары қоғамдық көліктерден қағылды. Жол нашар болғандықтан автобустар бұл көшеде жүруден бас тартып отыр. Роботты тапсырғандар арасында 12 жыл бойы мектеп қабырғасында отырған 48 баланың 35-і бүгін алғашқы сынақтарын тапсырды. Тек екінші жарты жылдықтан бастап дайындалған түлектерге жыл басында ОБТ-дан босатылады деген құзырлы органдар. Алайда оқу жылының ортасында сынақ тапсырылсын деген шешім шығарылған. Енді өмірінің 12 жылын партаның ар жағында отырып келген түлектердің ата-аналары балаларының тиісті бал жинайтындарына күмәнмен қарайды. Ұлттық бірыңғай тестіні тапсырғандар арасында 12 жыл бойы мектеп қабырғасында отырған 48 баланың 35-і бүгін алғашқы сынақтарын тапсырды. Тек екінші жарты жылдықтан бастап дайындалған түлектерге жыл басында ұлттық бірыңғай тестіден босатылды деген құзырлы органдар. Алайда оқу жылының ортасында сынақ тапсырылсын деген шешім шығарылған. Енді өмірінің 12 жылын партаның ар жағында отырып келген түлектердің ата-аналары балаларының тиесілі бал жинайтындарына күмәнмен қарайды. Себебі дайындыққа уақыт өте тығыз болған екен. Біз ақыры оған жетпедік, бәрі енді тапсыратын болды. Содан аяқ астынан балалар бір жылдың ішінде оқымаған пәндері бар, екі жылды дайындалмаған пәндері бар, бетін ашпаған пәндері бар. Сонымен арасында білмейміз, енді қандай дайындықтар болғанда, мен бір Аллаға сенемін. 12 жылдық сынып оқушыларына арнайы 4 нұсқалы тестілерді әзірленіпті. Бірақ оқушылар тестілеуге 11 мен 12 жылдық пәндер бойынша дайындалған. Ал нөмірі 92-ші гимназия басшылары бұл жүйемен бұдан былай оқытпаймыз деп отыр. Тіпті қазірдің өзінде өзге түлектерді 11 жылдыққа ауыстырып тастаған. Біздің мысалы өзіміздің гимназиямызда 12 жылдық сыныптардың барлығы 11 жылдық бағдарламаға көшті. Сондықтан мынау соңғы 12 жылдық енді қалай шығады солай. Қарағанды облысы бойынша биыл 5241 түлек бірыңғай ұлттық тесті сынағын тапсырады. Оның 225-і алтын белгіге үміткер болса, 112-сі үздіктер қатарында. Дегенмен кімнің бағы шабатына ертең белгілі болады. Әзірге 3,5 сағат бойы тапжылмай білімдерін сынаған оқушылар берілген тестілерін орындап шыққанына сенімді. Бірақ тестілеуден шыққандардың арасында талып жатқандар да бар. Аймас Ағытай, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал бүгін осы ата-аналар өткізілген тесттің нәтижесіне наразылық танытып отыр. Себебі 12 жыл бойы партаның ар жағында отырған 19 жастағы жасөспірімдер тағы да бір жылға мектеп деңгейінде қалуы мүмкін. Кешегі ОБТ-дан сүрінген 12 жылдық түлектер дайындықтың аздығынан дәл осындайға тап болдық деп өкініш білдіріп отыр. Қолдарына кәсіптік білімі бар деген құжат ақыра берілмейтін болып, құр бір жыл уақыттарын өткізіп алғандарына өкінеді. Енді дардай ұл қыздар қайда барарын білмей дал болып әлек. Тек бір сұрайтындары білім министрлігі тарапы жеңілдік көрсетсе екен дейді. 12 жыл бойы оқып, бірақ 11 жылдық білімі ғана бар түлектер кеше ғана ұлттық бірыңғай тестін тапсырған еді. 68%-дық білім көрсеткішін аңғарта алғандардың ішінде ең төмен балл алған 37 болса, жоғарғысы 97-ге ғана жеткен. Оның ішінде 3 бала жоғарғы оқу орнына түсетін тиесілі балды ала алмай отыр. Ал біреуі тіптен 2 деген бағамен шыққан. Тәжірибелі сынақтың алғашқысы осындай көрсеткіш байқаса, оның керегі шамалы дейді оқушылар. Бізден кейін экспериментальный 12 жылдық болмағанын қалаймыз. Себебі бостан босқа бүкіл уақыты кетеді. Олар мысалы келесі жылы тағы да 9 сыныптармен бірге қайтадан сол 10-шы класстың программасын қайталап оқиды. Олар да мысалы аясын тағы да олар біз сиқаты бір жылдарын жоғалтып отыр.
12 жылдықа балаларын берген ата-аналардың да өкпелері қара қазандай. Обастан мектеп қабырғасын тәмамдаған соң, кейін бірден екінші курсқа барады немесе кәсіптік деңгейде білім алады деп үміттендіргендердің кесірінен алданып қалдық деп ашынады. Одан 11 оқып, не 9 оқып бітіріп, одан да оқуға түсіп кеткенін жақсы етіп отырмын. Біз алданып қалдық былайша айтқанда. 12 жыл бітірсе, ой, келешекте бұларға жақсы болады. Өмір жақсы болды, енді балаларым біз ұзаққа түсіп қалған сияқты болды. Енді мұғалімдерге де ешқандай кінә қоймаймыз, просто министерство кезінде бізге не берді ғой. Осы балаларға көмек болады 12 жылдық, 12 жылға көмектесеміз, бір вуздың бір сабағы жүреді деді. Ешқандай ештеңе жоқ, профшкол болады деді, ешқандай көмек болған жоқ министерстводан. Бір жарым сағат бойы күннің ыстығында наздарын айтқан ата-аналар мен түлектер Қарағанды қалалық білім бөліміне ат басын тіреді. Балалардың тестілеуінен сүрінген министерліктен көрген ата-аналар білім бөлімі қызметкерлерін бірден сұрақ астына алды. 11 жылдықпен не дегенсіз? Сонда 1 жылда не оқыды? Не артық? Не үйренді? Шоңыз айту керек еді. Бұлар 12 бітіреді, деңгейлері 11 мен бірдей болады. Ешкімге бармайтын еді бұл экспериментке. Шынымен ешкім бармайтын еді. Не жасады? Уәде берген жоқ. Ал білім бөлімдегілер облыстық білім басқармасына ата-аналардың шағымын жазбаша қабылдаудан басқа амал жоқтығын ашық айтып отыр. Көмек сұрап жатырсыздар жаңа. Тек оқуға түсу кезінде бізге көмек берсе деп. Бұл біздің Қарағанды қаласының білім бөлімінің құзырына жатпайды. Солай ма? Бірақ та осы жағдайды облыстық білім басқармасына біз хат жолдаймыз, осындай жағдай болып жатыр деп. Оқушылар өздерінің тарапынан ары қарай шығып жатар. Енді оған мынандай уақытта 5 күн ішінде, 10 күн ішінде жауап береміз деп айта алмаймыз. Түсінікті ме? Өйткені бұлар сіздердің 11-ші жылдық пен 12 жылдықтың бірдей тапсырғаныңыз бірдей деңгейде тұрсыздар қазір бүгінгі күнде. Өйткені сіздер 11 жылда оқыған білімді 11-ші жылдықты оқыған балалар. Сіздер 12 жылда бітіріп тұрсыздар. Солай ма? Сондықтан алған білімдеріңіз бүгінгі күнде теңгеріп тұр. 11 жылдық оқушылардың білім деңгейімен теңгелген, бірақ бір жыл уақыттарын зая кетірген түлектер не тиесілі білімін ала алмай, не жоғарғы оқу орындарына түсе алмай далада қалмақ. Олар бар үмітін Қарағанды облыстық білім басқармасына артып отыр. Аймас Ағатай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда жер телімдері аукционға түсті. Жерлестердің алғашқы сатылымы ағымдағы жылдың 16 наурызында өткізілген еді. Бұл жолы жекеменшік және уақытша пайдалану бойынша сатылым базасының бағасы да әртүрлі болды. Осымен екінші рет өткізіліп отырған аукционға қаламыздың 30 жер телімі қойылды. Выставляется лот номер 7. Ә дегенше басталған сатылымға Саран тас жолы бойындағы жер учаскелері ілікті. Алып жатқан аумақтары бірдей болмаса да, жер телімдері салынатын құрылыстарға байланысты жеке меншік және 5 жыл мерзімге уақытша пайдалану иелігіне өткізілді. Жүргізілген бірнеше лоттар қатарында бағы жанғандар да бар. Ал саудадан құралақан қалғандар алдағы уақытта келесі сатылымды күтпек. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұндай ашық сатылымдар жеңішіне жалғасқан жемқорлыққа жол бермейді. Жер мәселелері әлі күнге дейін толықтай өз шешімін тапқан жоқ. Ал аукцион болса, жемқорлық факторларының немесе қандай да бір үшінші жақтың келігінен сақтайды. Оның үстіне заңды тұлғалардан бөлек қарапайым адамдар да бұған қатыса алады. Екінші рет өткізіліп отырғандықтан бұл жолы 5 жер телімі сатылды. Ондағы ең жоғарғы баға құны 5 миллионға жуықтады. Ал ең төменгі баға жекеменшік автотұрақжай салуға арналған жер телімі болды. Аталмыш аукцион кәсіптерін дөңгелетіп, шаруаларын шалқайтам деген қарапайым жандар үшін де таптырмас мүмкіндік. Бүгінде Қарағанды қаласы бойынша жер телімінің 1 шаршы метрінің құны 1660 теңгені құрап отыр. Алдағы уақытта бұндай сатылымдар жиі өткізіліп тұрмақ. Меруерт Балкеева, Айдын Жаққан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. «Профиль Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Бүгін еліміз үшін ерекше маңызды күн. 2007 жылғы 4 маусымдағы елбасымыздың жарлығымен бекітілген мемлекеттік рәміздер мерекесі биыл 9 рет аталып өтілуде. Әнұранмен басталған салтанатты шараны орталық саябаққа жиналған қала халқы ерекше көтеріңкі көңіл-күймен тамашалады. Тақырыпты әріптесім тарқатады.
Мемлекеттік рәміздер күніне орай облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков халық туымызды аспандата көтеру салтанатында қарағандылықтарды айтулы мерекелерімен құттықтады. Жүрек жарды көңіл күйін ерекше толқынысты сезіммен жеткізді. Халқымыздың отанға, елге деген сүйіспеншілік пен құрмет сезімін оятып қана қоймай, елімізді халықаралық деңгейде көрсетуде маңызды рөл атқарып келеді. Көк туымызды қадірлеу, ел таңбамызды ұлықтау, ән ұранымызды асқақтау біздің ең басты азаматтық парызымыз. Көгілдір түсті туымыз бен ортасындағы шаңырақ бейнесіндегі алтын сәулелі күн орныққан елтаңбамыз бүкіл әлемге жаңа тәуелсіз мемлекеттің бейнесін паш етті. Бүгінде желбіреген көк тудың астында бейбіт өмір сүріп жатқан өзге ұлт өкілдері де асқан отаншылдық сезіммен ақ тілектерін бір арнаға тоғыстырды. Бүгінгі біздің Қазақстанның ең маңызды мейрамы, біздің Қазақстанның символика күні құтты болсын. Барлық халыққа тыныштық, денсаулық тілейміз. Жүрегі елім деп соққан жастарымыз да мерекеге ерекше дайындықпен келген. Көк туымызды көкке көтерген бойжеткендер мен бозбалалардың флешмобы көпшіліктің көңілінен шықты. Тілектері де Қазақстан тек алға деп айтылды. Үлкен зор ерлікпен келген бұл қуаныш бізге, ардагерлерімізге мұнда бір рахмет. Туымыз желбіресін көк аспанда, әнұран шырқалсын әрқашан да. Бейбіт заман тілейтін жастарымыз. Бұл тұғырлы ту еңселі елтаңба мен айбарлы әнұран иесі қазақ халқы үшін маңызды мереке. Қазақ елі тәуелсіздік алған азғана уақыттың ішінде дүниежүзілік аренада өзін көрсетіп қана қоймай, саясат экономикада орнын айқындады. Дүниежүзі көз тіккен елдің басты ұстанымы бірлік, татулық, бейбітшілік. Көк туы биікте желбіреп, әнұраны асқақтаған елдің қашанда мерейі үстем болмақ. Меруерт Балкеева, Айдын Жақан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Космонавт көшесінің тұрғындары қоғамдық көліктерден қағылды. Жол нашар болғандықтан автобустар бұл көшеде жүруден бас тартып отыр. Енді халық жақын маңдағы аялдамаға жаяу жүруге мәжбүр. Ал бұған олардың бір сағаттай уақыты кетеді екен. Шұңқырға батып қалған бұл жүк көлігі тас жолға зорға шықты. Дегенімен көше тұрғындары үшін бұндай жағдайлар күнделікті кездеседі. Қар ерігеннен кейін барлық жол ойылып, шұңқыр болып қалған. Автобус жүргізушілері дәл осы жолмен жүруге үзілді-кесілді бас тартуда. Ал жұртшылық жақын арадағы аялдамаға жаяу қатынап, бір сағат көлеміндегі уақыттарын жоғалтуға мәжбүрміз дейді. Ал жедел жәрдем мен өрт сөндіру қызметтері мұнда тіпті келуді қойған. Балонды күн дайыр бастаймыз. Но жол ма мына тұрған енді, көздеріңіз көріп тұр. Қандай, қай шопырдан сұрасаңыз да айтады. Әркімнің күн көріп отырған осы техникасы, бала шағамыз бар. Бала шағамызға береміз бе, осы жолға, балонға, машинаға саламыз ба. Енді жолдың түрі осы, енді осыны жөндеуге болады ғой. Жұмыстан шығып вокзалдың немесе кондитер аялдамасына дейін жаяу барамын. Өйткені бұл жерге автобус бәрібір келмейді. Жолдың осындай сыйқына жеңіл көлік жүргізушілері де ашынады. Олардың айтуынша автокөліктерін жөндеуге бір айға жалақыларының тең жартысы кететін көрінеді. Автобус жүргізушімін. Әр екі апта сайын саймандарды ауыстыруға тура келеді. Салық өсуде. Өзімнің жеке көлігіммен де жүремін. Салыққа қызыл ақша төлейміз. Ал жолдардың түрі болса мынадай. Бұл жерге алдыңғы жылы ойықтарды жамау жұмыстарын жасаған болатын. Жолдарды жөндеушілерге не үшін төлейді? Жолды қалай болса солай жасаған. Айналып өтетін жолды да жасаған болатын. Ойықтарды қазып тұрса бір жерін жөнге келтіріп, енді бір жерлерін жөнге келтірген жоқ. Ал қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінде жақын арада көше жолдарында тек ойықтарды жөндеу жұмыстары ғана жүргізілетінін айтты. У нас средний ремонт проводился более 3 лет назад, то есть уже прошли все гарантийные сроки ремонта данной улицы, в связи с чем планируется произвести ямочный ремонт. Ашынған тұрғындар жолдарының жөндеуіне жыл сайын бюджеттен бөлінген миллиондаған ақшаның далаға ұшып жатқанына алаңдайды. Сондықтан халық мәселенің басын ашуды сұрайды. Ажар Молдашева, Олжас Ғаппасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Осы ереженің қолданыста бір жыл болғанына қарамастан, тұрғындар тарапынан сан түрлі сауалдар түсуде. Соттылық туралы анықтама қазіргі уақытта көптеген салаларда қолданылады. Бұл құжатты адам жұмысқа тұрар алдында түрлі ведомстволар мен ұйымдар талап етеді. 2014 жылдың 7 маусымынан бастап республикалық
«Казахстанская правда» және «Егеменді Казахстан» газеттерінде Қазақстан Республикасының үкіметінің 2014 жылдың 17 мамырындағы номер 505-ші Қазақстан Республикасы бас прокуратурасының мемлекеттік қызмет көрсету стандарттарын бекіту туралы қаулысы жарияланған. Бұл мәліметтердің бұрынғыға қарағанда ерекшелігі бұл анықтамада сақтау мерзімдері және соттылықтың өшірілгендігі ескерілместен жеке тұлғаға қатысты барлық мәліметтер көрсетіледі. Жоғарыда айтылған анықтамада қанша мерзім өткерілгендігі ескерілместен адамға қатысты біздің мекемемізде қандай мәліметтер бар, сол мәліметтердің барлығы аталған ақпаратта толық көрсетіледі. Ұлы Отан соғысында ерлік көрсеткен батырлардың есімі ұрпақ жадында. Сұрапылда от кешкен Ермек Қайырбеков майданға Шет ауданынан аттанған болатын. Ардагер диверсиялық топта десант тыңшы қызметін атқарады. Маңызды ұрыстарда ерлігімен көзге түскен қазақ жауынгерінің атына кеңес әскерінің бас қолбасшысы алғыс жариялаған көрінеді. Қуат Қайырбеков Ұлы Отан соғысының ардагері Ермек Қайырбековтің үлкен ұлы. Жеңістің 70 жылдық мерекесі қарсаңында батырдың ұрпақтары әкелерін еске алуда. Майдангер тұрған мына қара шаңырақта батырға тиесілі жәдігерлер бар. Мәселен, сол атамыздың көзінде көрінетін дүрбі, құжаттар планшеті, солдаттың қасығы. Қайырбековтер әулеті бұл заттарды облыстық мұражайға тапсыруды көздеп отыр. Себебі облыстық мұражайда батырдың есіміне арналған тақта бар көрінеді. Ермек Қайырбеков майдан даласында 13-ші әуе десанттар бригадасында диверсант болған. Түн мезгілінде жау тылына шабуыл жасап, бірнеше мәрте неміс офицерлерін тұтқынға алған. Өз тобында пышақ лақтырудың шебері болған жауынгер маңызды тапсырмаларды абыроймен атқарып, көзге түскен көрінеді. Қаланың ортасына әкеп тастайды дейді десантты. Тастаған кезде біз қайда барып, қайда қоятынымыз білмейді, командир ғана біледі дейді. Содан қаланың ортасына строймен кездескен кезде жерде адамдар өліп жатады дейді. Қай жағынан келіп жатқан оқтын білмейміз, мен артымдағы өліп жатады, жанымдағы өліп жатады. Шет ауданының тумасы Брест, Бессарабия, Венгрия, Чехословакия, Австрия жерлерін жаудан азат етуге қатысқан. Жауынгерлік міндетін Берлинде аяқтаған ол 1947 жылға дейін Дрезден және Рорбах қалаларында түнгі патрульде қызмет атқарады. Жеңіске жету жолында Ермек Қайырбеков 2 рет контузия алып, 5 мәрте жараланған. Мінезі жақсы кісі. Үндемейді, өзі отырады, ешкімге зияндығы жоқ, жұмысқа барады, жұмысқа қайтып келеді, ешкім үндемейді, ағам алтын ағам еді. Майдангер соғыстан туған ауылына оралғаннан кейін қаржы саласында еңбек еткен көрінеді. Бірінші дәрежелі отан соғысы, үшінші дәрежелі даңқ ордендеріне иегері көзі тірісінде көпшіліктің құрметіне бөленді. Дегенмен бүгінгі ұрпақ батыр есімін ұмытпас үшін Қайырбековтер әулеті ардагер өмір сүріп қызмет еткен ауылда Ермек атаның атына мектеп немесе көше берілсе екен деп сұрайды. Осы мәселемен олар жергілікті және облыстық әкімшілікке де баруды жоспарлап отыр. Алмас Мұсабеков, Айдын Жақын, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Құрметті көрермендер, зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Біз осымен бүгінгі жаңалықтарымызды аяқтаймыз. Амандықта жүздескенше.